Саламатсыздар ма? Мен Серғали Бершістан 419 жалпы медицина топ студенті. Бүгінгі видеомыздың тақырыбы өкпе аускультациясы. Бізде өкпе аускультациясын жасау үшін өкпе аускультациясы жүргізетін бөлмеміз тыныш әрі жылы болу қажет. Және науқасымызды біз өкпе аускультациясы кезінде 3 бүйірінен тұрамыз, яғни алдыңғы бөлігінен, бүйір бөлігінен және артқы бөлігінен жүргізетін боламыз тыңдауды. Және бізге қажетті аспап бұл фонендоскоп. Фонендоскопта біз науқас денесіне манипуляция бастамас бұрын біз фонендоскопты жылытып аламыз алақанға. Және бізде алдыңғы бөлігінде оң жақтан солға қарай жасайтын боламыз. Ол бірінші нүктеміз, яғни бұғана үсті ойыға. Орташа тереңдікте дем аламыз. Келесі бізде буанатасының бірінші қабырғаға. Сол жақтан. Сол жақтан тыңдамаймыз, өйткені сол жақта жүрек. Келесі бізде бүйір бөлігінен тыңдау үшін бізде науқастың қолын желкесіне қоюын сұраймыз. Жоғары көтеріп. Және оң жақтан сол жаққа қарай, яғни қолтық алды және қолтық орта сызықтар бойымен. Қолын түсіре сұраймыз. Және артқы бөлігін үшін бұрын сұраймыз. Одан кейін келесі бізде нүктеміз, яғни ол оң жақта бізде жауырын ұшы. Пациентте бізде келесі өзін-өзі құшақтауын, яғни қолын егістеп тұруын сұраймыз. Ол кезде қолын ұстыңыз. Одан кейін жауырын ұшы аймақтан тыңдаймыз. Бізде науқастың пульсін есептейтін боламыз. Яғни бұл кезде қолын кеудесіне апарып, анализ жасап, 1 минут істейтін боламыз. Бізде пациентте тыныс алу жиілігі минутына 17 рет. Және қорытындылай біз пациентімізге жаңағы өкпе аускультациясын барлық нүктелерде жүргіздік. Қорытындылай келе бізде пациентімізде ашық өкпелік визикуларлы тыныс болып табылады. Ешқандай сырылдар, крепитация анықталмады. Пациенттің екі өкпесі де тыныс алуға бірдей қатысады.